Армыстар эфирде жаңалықтар уақыты, студияда Қуан Шасанқызы. Алда көретіндеріңіз. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарында жерлестеріміз топ жарды. Түркияда өтіп жатқан дүбірлі додада спортшылар 8 медаль ұтып алды. Қатерлі ісікті ерте анықтау маңызды. Елордадағы ядролық медицина орталығында өндірілетін препараттардың көмегімен зерттеулер саны 2 есеге қысқарды. Шаруаларға көмек керек. Отандық ұн өндірушілердің логистикалық шығыны шаш етектен. 4-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қазақстандық спортшылар ел қоржынына 3 алтын, 3 күміс және 2 қола салды. Атап айтсақ, қазақ күресінде палуандарымыз 6-1 жүлдеге қол жеткізіп, ел мерейін үстем етті. Дүбірлі додада 60 келі салмақта Марат Нығматұллаев алғашқы алтынын жеңіп алды. Ал финалда моңғолдың балуанын 2 минутта таза жеңіс әдісіне түсірді. Ал бұрымды балуандардан Зарина Сарипова қарсыластарынан озып шықты. Осылайша алтын медальге ие болды. Сондай-ақ көкпаршыларымыз да жақсы нәтиже көрсетті. Қазақстан құрамасы Өзбекстанмен ойнап 8-1 есебімен жеңіске жетсе, екінші ойында Моңғолия құрамасымен өткізіп, 12-2 есебімен финалға шықты. Ақтық мәреде Қырғызстанның көкпаршыларымен кездесіп жеңісті қолдан бермеді. Павлодарда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жаттығу залы ашылды. Жаңа нысан арбаға таңылған азаматтарға дене шынықтырумен айналысуға мүмкіндік береді. Оған қоса қызметтердің барлығы тегін. Әлеуметтік жобаны жүзеге асыруға павлодарлық Бақберген қаламыш мұрындық болды. Әскерде ауыр жарақат алған ол өзі сияқты ерекше жандарға көмектесуді мақсат еткен. Игі істі қолдайтын демеушілер де табыла кетті. Мемлекеттік қолдаудың арқасында 5 миллион теңгенің грантына ие болып, құрал жабдықтар сатып алынған. Қазіргі уақытта күніне 10-ға жуық азамат келіп жаттығады. Келушілердің арасында балалар да бар. Бүгінде жаттығу залы облыс орталығында ғана емес, Павлодардың іргесіндегі Кенжекөл ауылында да жұмыс істейді. Өзім өмір көріп жатқан соң қиындығын көріп жатырмын. Сол біреуге пайдам тисе екен деймін. Мақсат мен ақша тауып емес, мақсатым адамдарға көмектесу, пайдам тисе деймін. Өйткені өмір баятыр жағдай болады, көп балалар ата-аналарын несімен қозғалады. Қазір елорда көшелерінде көлік кептелісі басталды. Экрандағы жол қозғалысына назар аударыңыз. Елімізде онкологиялық ауруға шалдыққандар саны артып барады. Биыл жарты жылдың ішінде Қазақстанда 7000-ға жуық адам қатерлі ісіктен қайтыс болған. Дәрігерлер де қолдан келгенді жасап жатыр. Қазір елімізде сырқатты ерте анықтауға мүмкіндік бар, дейді мамандар. Толығырақ тілші материалында. Вот отсюда, вот из-под ребра вырезали хрящи. Потом их наращивали сюда, как инкубатор. Под кожу посадили. Вот. Елорда тұрғыны Қуандық Ахметовтың қатерлі ісікпен күресіп келе жатқан 6 жыл болды. Көмедегі рақтың кесірінен күлу түгілі көп сөйлеуге болмайды. Дәрігерлер тыйым салған. Қазір тамағына трахеостома, яғни арнайы түтік орнатылған. Осы күнге дейін ер азамат 11 операция және 34 сәулелік терапиядан өткен. Бұл құрылғысыз Қуандық Ахметов демала алмайды. Это сейчас мы знаем, что симптомы. Симптомдар болғанын біз қазір білеміз. Ол кезде аурудың белгілері байқалмады. Даусы отырып қалады, кейін қайтып шығады. Жарты жыл солай болған шығар. Біз оны балмұздақты көп жегеннен шығар деп ойладық. Өйткені тым жақсы көреді. Қатерлі ісік бұл тек егде жаста кездесетін ауру емес. Гарвард медицина мектебі ғалымдарының зерттеулеріне сай, онкология 50 жасқа толмаған адамдарда жиі кездеседі. Биыл жарты жыл ішінде Қазақстанда 7000-ға жуық адам обырдан қайтыс болған. Ресми статистикаға сәйкес, елімізде онкология өсімі бар, бірақ дәрігерлер аурушаңдық деңгейі сол қалпында, тек оны анықтау сапасы жақсарғандығын айтады. Мәселен, ядролық медицина орталығы
аумағында өндірілетін радиофарм препараттардың көмегімен зерттеулердің санын екі есеге дейін арттыруға болады. Қатерлі жағы өте минималды. Яғни бұл қалыптасқан организмге, яғни жалпы жасы 16-дан асқан яғни организмге, адамдарға ешқандай қауіпті әсері жоқ деп есептелінеді. Яғни өте аз дозада беріледі. Біз тек пациенттерге исследованиеден кейін 24 сағатқа дейін 16 жасқа дейінгі балалармен, емізулі аналармен, екіқабат аналармен контактқа түспеуді, яғни қастарына жақындамауды, сөйлеспеуді ұсыныс жасаймыз. Жалпы ядролық медицина орталығы қазақстандықтарды қарашайынан бастап қабылдауды жоспарлап отыр. Диагностиканы кез келген отандасымыз міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыру жүйесі аясында жасата алады. Риат Шони, Айнұр Қуат, Айгүл Амантаева және Руслан Алиев, Хабар 24. Қазақстан 2025 жылға дейін шикізатты емес тауарлар экспортын екесе ұлғайтуды көздеп отыр. Бірақ бұл тек қағаз жүзінде қалуы мүмкін. Мәселенің шешімі қандай? Бұл туралы Іскер Ньюс айдарында. Армысыздар, қазақстандық ұн өндірушілерді нарықтан біртіндеп ығыстыра бастады. Оған себеп болған жағдайлардың бірі логистикаға жұмсалатын шығындар. Мәжіліс депутаты Лезат Рамазанованың айтуынша, биыл 1 тамызда Сауда және интеграция министрлігінде қабылданған бұйрық отандық тауарлардың экспорттық шығындарына қатысты өзгерістерді қамтиды. Депутаттың сөзінше, осы бұйрық қолданыстағы заңнама талаптарын бұза отырып қабылданды. Бұйрық тіпті ауыл шаруашылығы министрлігіне жіберілмегені анық, бірақ қазір оны өндірушілер бұрынғыдан да көп мемлекетті қолдауды қажет етеді. Ресейлік экспорттаушыларға 2017 жылдан бері өз азық-түліктерін шетелге тасымалдау шығындарының бір бөлігін өтейді. Біздің өндірушілер жаңа бұйрыққа сәйкес мұндай қолдаудан айырылды делінген депутаттың сауалында. Ал Сауда және интеграция министрлігі ынталандыру шаралары басымдық берілетін тауарлар тізбесіне бағытталғанын мәлімдеді. Біріншіден салалық қауымдастықтармен және отандық бизнес субъектілермен мәселені шұғыл түрде талқылап, бұйрыққа өзгерістер енгізу қажет. Екіншіден қазіргі геосаяси жағдайды ескере отырып, отандық ауыл шаруашылығы өндірушілерін қолдаудың қосымша шараларын қарастыру керек деп есептеймін. Өз өндірісімізді өткен жылдың қалдығын және импортты ескере отырып, біз өзіміздің ішкі нарығымызда тұрақтылықты сақтау үшін шамамен 9 миллион тонна бидайды сыртқа шығаруымыз керек. Бұл туралы халықаралық астық конференциясында Қазақстанның астық одағының сауда комитетінің басшысы Александр Маслов айтты. Оның сөзінше, осындай көрсеткішке жетсек те, Қазақстанда 3 миллион тонна бидайдың ауыспалы қалдығы қалады. Бұл өте үлкен сан. Егер азық-түлік корпорациясы жағдайға араласа, 42-те жариялаған бағамен бидайды сатып алмаса, қалдық көлем нарыққа қысым жасайды, дейді астық одағы. Жалпы форумда болған нарық қатысушылары Ресейде қазақстандық астық бағасына қысым жасайды деп отыр, өйткені биыл оларда рекордтық деңгейде өнім жиналған. Өзге тақырыптарға ойсақ, Қазақстан Еуропаға мұнай жеткізуге дайын. Оның ішінде Шведет мұнай өңдеу зауытына қатысты ұсыныстарды қарауы мүмкін. Алайда бұл транзит мәселесі, өйткені бізде Еуропалық одақпен тікелей шекара жоқ. Сондықтан мұндай өтініш болған жағдайда бәлкім қарастыруға болады, деді Қазақстанның энергетика министрі Болат Ақшолақов. Қазір жеткізілім тізбегі бойынша әртүрлі ұсыныстар түсіп жатыр. Мұнайды тұтынатындар басқа механизмдерді қарастыруда. Бірақ мұны барлық жерде іске асыруға мүмкіндік жоқ, өйткені мұнай құбырлары жүйесі бір күнде өзгермейді, оны бір жылда салу мүмкін емес. Қазақстанға келетін болсақ, бұл әрине транзит мәселесі, деді ол. Еске сала, Германия Шведет қаласындағы мұнай өңдеу зауыты үшін Қазақстанда мұнай сатып алуға ниетті екенін хабарлаған. Шведеттегі зауыттың қуаты жылына 11,6 миллион тонна мұнай өнімдерін құрайды. Кәсіпорын жобалау кезеңінен бастап тарихи түрде Дружба мұнай құбырымен және Ресей Федерациясының кен орындарымен байланысты болды.
Жалғастырамыз. Қуат көздерінің қымбаттауынан Германия экономикасы келер жылы рецессияға ұшырауы мүмкін. Елдің жетекші зерттеу институттары осындай болжам жасады. Мюнхендегі экономикалық зерттеулер институты, Кильдегі әлемдік экономика институты және басқа да белді институттар Германияның жалпы ішкі өнімі биыл 1,4%-ке өсіп, ал келер жылы 0,4%-ке төмендейді деп болжайды. 2024 жылы 1,9%-ке өседі. Болжамдардың нашарлауы негізінен энергетикалық дағдарыстың ауқымын көрсетеді делінген институттардың бірлескен баяндамасында. Олар Германияның 2022 жылы және 2023 жылдардағы жалпы ішкі өнімі көлемі көктемдегі болжамнан 160 миллиард еуроға төмен болады деген баға берді. Еске салайық, Германияға ресей газы экспорты көлемінің төмендеуі осы отын түрінің рекордтық деңгейде қымбаттауына келді. Сарапшылар газ тапшылығы мәселесін ауыр деп санайды. Оның құны дағдарысқа дейінгі деңгейден жоғары болуы мүмкін. Бұл Германия үшін байлықты жоғалтуды білдіреді деп ескертеді. Болжамға сай, биыл Германиядағы инфляция 8,4%-ті құрайды. Мендегі ақпарат Легосымен аяқталды. Аман сау болыңыздар. Ақыштың үш штатындағы жойқын дауылдан қаза тапқандар саны 80 адамға жуықтап қалды. Су басқан аймақтан 1100 адам құтқарылды. Қазір Ян дауылы үй жайын шайып кеткен тұрғындар күнделікті тіршіліктеріне орала бастаған. Ал құтқарушылар қатты жел қиратқан үйінділер астынан тірі қалғандарды іздестіріп жатыр. Ақыштағы тілшіміз Нұрбек Бекеннің айтуынша, Флорида штатындағы дауылдың әсері 1500 шақырым жердегі Вирджиния штатына да жеткен екен. Вашингтонда 3-ші күн жаңбыр жауып тұр. Ян дауылы ақш тарихындағы ең жойқын әрі ең көп шығын келген табиғи апат болды, деді президент Джо Байден. Тілші жаудан Флоридада 74, солтүстік Каролинада 4 адам қаза тапты. Құтқару іздеу жұмыстары кезінде құрбандар саны артуы мүмкін. 837 мың үй жайы мен кәсіпорын жарықсыз қалды. Зардап шеккен тұрғындардың басым бөлігі егде жастағы адамдар екен. Өйткені Флоридадағы Санибель аралы зейнеткерлер мен туристер демалатын офшор аймақ саналады. Жойқын дауыл аралға апаратын жолды қиратып өткендіктен, құтқару жұмыстары негізінен тікұшақпен жүргізілді. Ал барлық жиған тергенін осындағы жылжымайтын мүлікке салып, бір сәтте айырылған тұрғындар көмекке мұқтаж. Бізге біреу көмек бере ала ма екен? Шығын мөлшері тым көп. Өзіңіз айналадан көріп тұрғандай ештеңе қалмады. Жарық жоқ, телефон жоқ, барар жерім де жоқ. Сағатына 240 шақырым жылдамдықпен соққан жойқын дауылдың әсері біз тұрған Вирджиния штатына да жетті. Ресми мәлімет бойынша мұнда 6000-ға жуық нысан жарықсыз қалған. Ақ үйдің хабарлауынша сәрсенбі күні ақш президенті Джо Байден бірінші ханым Джил Байден мен табиғи апаттан зардап шеккен Флорида штатына барады. Үйлер мен ғимараттар қирап қалды. Оны қалыпқа келтіруге көп уақыт кетеді. Біз жойқын дауылдан зардап шеккен тұрғындарға көңіл айтамыз. Президент табиғи апаттан үлкен зардап шеккен штаттарға федералдық деңгейде көмек көрсету жөнінде шешім қабылдап, декларацияға қол қойды. Ал кеше Байден солтүстік Каролинада төтенше жағдай жариялады. Жалпы Флоридада ақыштың өзге штаттармен салыстырғанда су тасқынына байланысты ең көп сақтандыру жасалады екен. Сарапшылар Ян дауылынан келген шығын Флорида штатының тарихындағы ең үлкені болатынын айтады. Нұрбек Бекен, хабар 24, ақыштан. Иранда билікке қарсы жаппай наразылық басылмай тұр. Ислам Республикасының бірқатар қаласында тағы шерулер өтті. Жоғары оқу орындарында студенттер полициямен қақтығысқан. Акцияға қатысушылар еркіндік деп ұрандатты. Жапа шеккендер туралы мәлімет жоқ. Еске сала кетейік, Иранда қыркүйектің 17-сінен бері наразылық күшейген. Оған 22 жастағы Махса Амин есімді студент қыздың әдет ғұрып полициясы қолынан қаза табуы түрткі болды. Қазірге дейін қақтығыстардан 130-дан астам адам көз жұмған. Франция астанасында мыңдаған адам ирандық шерушілерді қолдап наразылық акциясын өткізді. Шараға қатысушылар Париж көшелерімен жүріп, республика алаңына жиналды. Қолдарына хиджаб киюді міндеттеуге қарсымыз Махса Амини ирандық әйелдерге теңдік деп ұрандатты. Белсенділер Иран билігі елдегі әйелдерге қарсы зорлық-зомбылықты тоқтату керек дейді.
Біз Иранның еркіндігі үшін күресіп келеміз. Онда 43 жылдан бері диктаторлық режим үстем құрған. Біз бостандықты қалаймыз. Қалауымызша киініп, не ойласақ, соны жазғымыз келеді. Иранда әйелдерге тыйым көп. Ән айтып, велосипедпен жүре алмайсың. Ал мұның барлығы Америка мен Еуропада қалыпты жағдай саналады. Дәл осындай наразылық шеруі Түркияның Стамбул қаласында да өтті. Наразы топ хиджабты өртеп, шаштарын қиды. Ирандық әйелдерге еркіндік беруді талап етті. Индонезияның Малан қаласындағы стадионда болған оқиға кезінде қаза тапқандар саны артты. Соңғы дерекке қарағанда 175 адам көз жұмған. Тағы 200-ге жуық кісі жарақат алды. Марқұмдар мен зардап шеккендердің арасында әйелдер мен балалар көп. Қайғылы оқиға Арема мен Барсебая құрамаларының арасындағы ойыннан кейін болды. Отылып қалған жақтың жанкерлері төрешінің ысқырғынан соң алаңдағы ойыншыларға шөлмектер лақтырған. Полиция бұзақларға көзді жасаурататын газ қолданып стадионды дүрбелең туған. Қақпаға ұмтылған адамдар бір-бірін таптап кетті. Мұндай оқиға енді қайталанбас деп үміттенем. Барлығы әділ тексерілсе деймін. Полиция стадионның ішінде ғана емес, сыртында да көзді жасаурататын газ қолданды. Мұнда әкелінген адамдардың көбі оттегі жетіспеушілігінен тынысы тарылып жапа шеккендер. Бұған стадионда адамдардың көп болуы және түтін әсер еткен деп ойлаймын. Гаитиде тырысқақ ауруы өршіп барады. Жергілікті денсаулық сақтау министрлігінің деректері бойынша індеттен 7 адам көз жұмған, тағы 20-дан астамы инфекция жұқтырды деген күдікпен ауруханаға түскен. Инфекция ошағы ел астанасы Порт-о-Пренсте басталған. Билік өкілдері бұл соңғы 3 жылда Кариб теңізі аумағында тіркелген алғашқы жағдай дейді. Мамандар індеттің таралуына жол бермеу үшін халықты гигиена ережелерін сақтап, алғашқы белгілері байқалған жағдайда дереу емханаға баруға шақырады. Айта кетейік, Гаитиде тырысқақ эпидемиясы 2010 жылы өзен көлдердің ластануынан басталды. Содан бері инфекцияға 9 мыңнан астам тұрғын шалдығып, опат болды. Ал ауру жұқтырғандар саны 800 мыңға жетті. Бразилияда президенттік сайлаудың бірінші кезең аяқталды. Алдын ала болжам бойынша Луис Инасио Лула да Силва жеңіске жетуі мүмкін. Осылайша ол 47%-пен басты қарсыласы қазіргі мемлекет басшысы Жаир Болсонарадан алда келе жатыр. Ол 43% жинаған. Дегенмен сарапшылар әлі барлығы өзгеру мүмкін дейді. Себебі аймақтарда дауыс санау әлі жалғасып жатыр. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша байқаушылар сайлау науқаны тыныш өткенін айтып отыр. Сайлау учаскелерінде азаматтардың айтарлықтай белсенділігі байқалған. Жалпы дауыс беруге 156 миллион адам қатысқан екен. Халық президенттен бөлек штаттардың губернаторларын, парламент мүшелерін таңдаған. Алайда заң бұзушылықтар да тіркеліпті. Олардың жалпы саны 663-ке жетіп отыр. Президенттік сайлаудың екінші кезеңі қазанның 30-ына жоспарланды. Көмірге танымал маркетплейстер мен банк қосымшалары арқылы тапсырыс беру жолдары пысықталып жатыр. Бұл бағытта еліміздегі ең ірі банктердің бірі Қостанай облысында пилоттық жобаны іске қосты. Мұны премьер-министр Әлихан Смайылов үкіметте өткен кеңесте айтты. 2022 жылғы қаңтар-тамызда елімізде 73,7 миллион тонна көмір өндірілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6,2%-ке көп. Ал сату орындарында көмір бағасының өсуіне жол бермеу үшін оны үздіксіз тасымалдауды қамтамасыз ету керек. Жаңа автомобиль көлігімен елден тыс жерлерге әкетуді шектеу жөнінде шаралар қабылданды. Осы орайда үкімет басшысы көмір жеткізу мен бөлуді ерекше бақылауда ұстауды тапсырды.
Сирек кездесетін целиакия дертіне шалдыққан балалар мемлекеттен тегін берлетін асқа жете алмай жүрі. Мәселе Жамбыл облысында туындаған. Атаналардың айтуынша ерекше балалар өмір бойы глютенсіз өнімдермен тамақтану керек. Мұндай азық түрі өңірде мүлде сатылмайды. Ал денсаулық сақтау басқармасының берген азық түлігі жеуге жарамсыз дейді. Ботагөз Биназарованың қызы 2 жасында целиакия дертіне шалдыққан. 7 жылдан бері қатаң диетада жейтін барлығасын Германиядан делдалдар арқылы алдырады. Бағасы тым қымбат, сондықтан қызының зейнетақысы мен күтіміне берілетін ақша азық түлігіне әзір жетеді дейді. 150 мыңда кетеді. Бұның еті бар тамағында, жаңа кашалар бар алатын, печеньялардан басқа оны бар алатын. Оның килограмның өзі 4000 теңге тұрады. Өмір бақи диета ұстауымыз керек. Басқа тамақ жейтін болса құсамыз, вес тиратетеміз. Іші өтеді. Целиакияға шалдыққан науқастар өмір бойы құрамында глютені жоқ тағам жеу қажет. Яғни бидай өнімін мүлдем қолданбайды. Облыста ондай 35 бала бар. Атаналар бұдан бұрында әкімдікке өтініш айтып келген. Содан кейін ғана денсаулық сақтау басқармасы 2 миллион 370 мың теңге бөліпті. Бірақ таратқан азық түлігі жарамсыз. Ананы қалай берем мен балаға? Даже адам түгіл анан итте жемейді ғой. Макарон спагетти берген сорпаға салсаң езіліп жоқ болып кетеді. Нанға деп арналған ұны да жарамсыз. Нан боп шықпайды. Қатып қапшөне боп қатқан. Целиакия өңірдегі сирек кездесетін 18 аурудың тізімде жоқ көрінеді. Сондықтан бұған дейін облыста арнайы қаржы бөлінбеген. Қайта жауаптылар үнемделген бюджет қаржысына асалдық дейді. Бірақ сапасына мән бермеген секілді. Поставщики участвовать в кенго. Без уларга технические спецификации берды, улар бәрі қарады. Енді получается, что действительно сапасы төмен болғаны, енді сол мәселені қарастырып көреміз. Ал мәслихат хатшысы айтылған пікірге мүлдем келіспейді. 29 шілдеде целиакияны орфандық аурулар тізіміне қосып 19 миллион 500 мың теңге бөлдірген. Бірақ тиісті басқармалар өз жұмысын атқармады дейді. Мәслихаттың сол шешіміне сүйене отырып, облыстық денсаулық сақтау басқармасы облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы арқылы сол қосымша бөлінген 19,5 миллион теңгені отырғызу керек еді. Өкінішке қарай олар оған айналыспаған. Енді сіз келесі жылда ақша сұрап отырсыз ғой. Олар биылғы бөлінген ақшаның өзін дұрыс игермей жатыр ғой. Мәслихат хатшысы келер жылға тиісті қаржының бөлінуін өзі қадағаламақ, ал жауапты басқарма қажетті астың тізімін ата-аналармен кеңесіп түзетін болды. Мейбая, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатіллә, хабар 24, Тараз. Қарақалпақстанда түркі әлеміне ортақ тарихи деректер кеңінен зерттеліп жатыр. 11-12 ғасырларда өмір сүрген Сүлеймен Бақырғанидің көне мешіті табылып, археологиялық жұмыстар басталып кеткен. Ал бабаның кіндік қаны тамған Түркістанда ежелгі ауыз әдебиеті жинақталып, кітап болып басылып шықты. Ғұламаның Орталық Азия халықтарына тигізген пайдасы қандай? Қазаққа қаншалықты қатысы бар? Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мамбаевтан білейік. Бұл Қарақалпақстанның оңтүстік батысындағы Қоңырат ауданы, ежелден Орталық Азия халықтарына жайлы қоныс болған жері. Қазірде түрлі ұлт өкілдері тұрады. Көбінің түп тамыры түркі дүниесімен байланысты. Ғұламалары да бірі. Тарихта хәкім ата аталып кеткен Сүлеймен Бақырғани осы өлкеде мәңгілік мекен тапқан. 2017 жылы мазар басында алып кесене тұрғызылды. Онымен қоса кітапхана, мейман тұрақтайтын орындар салынды. Зиратшылар ішінде Түркістаннан келетін баба ұрпақтары да бары. Түркі халықтары әлі бөлместен бұрын өтіп кеткен адамдар бұлар. Жалпы түркі халықтарының барлық несіне ортақ. Жазба деректер өте аз ғой енді. Азғындай ғана бір-екі кітабы ғана сақталып қалған екен ғой. Мына Бибі Мәриям кітабы, Ақыр заман кітабы деген кітаптар бар. Сейіт Қожа тармағынан деп айтылады. Сүлеймен хакім Қожа Ахмет Яссауи шәкірттерінің бірі болғаны. Түркістанда дүниеге келіп, Әзірет Сұлтаннан тәлім алады. Аңыз бойынша ойсылғыра төлімен сапар шегіп жүріп, Қоңырат елді мекенінде тұрақтайды. Аймақта дін таратады. Ғалымдар жақын маңда ғұламаның мешіт медресесі табылғанын алға тартып отыр. Арнайы археологиялық жұмыстар басталған. Демек түркі дүниесі соның ішінде қазақ пен Қарақалпаққа қатысты құнды деректер артады деген сөз. Яқында Қазақстан ғалымдардан... Қазақстандық ғалымдар Сүлеймен хакімнің толық хикметтерін тауып жариялады. Жалпы саны 300-ден асады. Қазақ тілінде жарық көрді. Бұның бірде-бірі Өзбекстанда жарияланған жоқ. Алдағы уақытта осы кемшіліктің орнын толтырамыз. Қазақстаннан көшірмесін алуды көздеп отырмыз.
Ел билігі жер-жерден жиналған тарихшыларды тыңзерттеу жүргізуге ынталандырып отыра. Қарақалпақстанда әлі де тылсым сыра ашылмаған орындар көп. Айталық 19-шы ғасырда қазақтың ұлт-азаттық көтерілісін бастаған Сырым Датұлы ел аузында ғайып баба аталып келді. Оған неліктен мұндай есімнің берілгені беймәлім. Мәңгілік дамыл тапқан мекенін жаудан жасыру үшін деген деректер айтылады. Бір белгілісі екі елдің ежелден базары ғана емес, мазары да бірі. Ортақ тарих бүгінгі дейін сақталып, көздің қарашығындай қорғалып келеді. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатөлегенов, Хабар 24, Қарақалпақстаннан. Ақыштың үш штатындағы жойқын дауылдан қаза тапқандар саны 80 адамға жуықтап қалды. Су басқан аймақтан 1100 адам құтқарылды. Қазір Ян дауылы үй жайын шайып кеткен тұрғындар күнделікті тіршіліктеріне орала бастаған. Ал құтқарушылар қатты жел қиратқан үйінділер астынан тірі қалғандарды іздестіріп жатыр. Ақыштағы тілшіміз Нұрбек Бекенің айтуынша, Флорида штатындағы дауылдың әсері 1500 шақырым жердегі Вирджиния штатына да жеткен. Вашингтонда үшінші күн жаңбыр жауып тұр. Ян дауылы ақш тарихындағы ең жойқын әрі ең көп шығын келген табиғи апат болды, деді президент Джо Байден. Тілші жаудан Флоридада 74, солтүстік Каролинада 4 адам қаза тапты. Құтқару, іздеу жұмыстары кезінде құрбандар саны артуы мүмкін. 837 мың үй жайы мен кәсіпорын жарықсыз қалды. Зардап шеккен тұрғындардың басым бөлігі егде жастағы адамдар екен. Өйткені Флоридадағы Санибель аралы зейнеткерлер мен туристер демалатын офшор аймақ саналады. Жойқын дауыл аралға апаратын жолды қиратып өткендіктен, құтқару жұмыстары негізінен тікұшақпен жүргізілді. Ал барлық жиған тергенін осындағы жылжымайтын мүлікке салып, бір сәтте айырылған тұрғындар көмекке мұқтаж. Бізге біреу көмек бере ала ма екен? Шығын мөлшері тым көп. Өзіңіз айналадан көріп тұрғандай ештеңе қалмады. Жарық жоқ, телефон жоқ, барар жерім де жоқ. Сағатына 240 шақырым жылдамдықпен соққан жойқын дауылдың әсері біз тұрған Вирджиния штатына да жетті. Ресми мәлімет бойынша мұнда 6000-ға жуық нысан жарықсыз қалған. Ақ үйдің хабарлауынша сәрсенбі күні ақш президенті Джо Байден бірінші ханым Джил Байден мен табиғи апаттан зардап шеккен Флорида штатына барады. Үйлер мен ғимараттар қирап қалды. Оны қалыпқа келтіруге көп уақыт кетеді. Біз жойқын дауылдан зардап шеккен тұрғындарға көңіл айтамыз. Президент табиғи апаттан үлкен зардап шеккен штаттарға федералдық деңгейде көмек көрсету жөнінде шешім қабылдап, декларацияға қол қойды. Ал кеше Байден солтүстік Каролинада төтенше жағдай жариялады. Жалпы Флоридада ақыштың өзге штаттармен салыстырғанда су тасқынына байланысты ең көп сақтандыру жасалады екен. Сарапшылар Ян дауылынан келген шығын Флорида штатының тарихындағы ең үлкені болатынын айтады. Нұрбек Бекен, Хабар 24, ақыштан. Иранда билікке қарсы жаппай наразылық басылмай тұр. Ислам Республикасының бірқатар қаласында тағы шерулер өтті. Жоғарғы оқу орындарында студенттер полициямен қақтығысқан. Акцияға қатысушылар еркіндік деп ұрандатты. Жапа шеккендер туралы мәлімет жоқ. Еске сала кетейік, Иранда қыркүйектің 17-сінен бері наразылық күшейген. Оған 22 жастағы Махса Амини есімді студент қыздың әдет-ғұрып полициясы қолынан қаза табуы түрткі болды. Қазірге дейін қақтығыстардан 130-дан аса адам көз жұмған. Франция астанасында мыңдаған адам ирандық шерушілерді қолдап наразылық акциясын өткізді. Шараға қатысушылар Париж көшелерімен жүріп республика алаңына жиналды. Қолдарына хиджаб киюді міндеттеуге қарсымыз. Махса Амини ирандық әйелдерге теңдік деп ұрандатты. Белсенділер Иран билігі елдегі әйелдерге қарсы зорлық зомбылықты тоқтату керек дейді. Біз Иранның еркіндігі үшін күресіп келеміз. Онда 43 жылдан бері диктаторлық режим үстем құрған. Біз бостандықты қалаймыз. Қалауымызша киініп, не ойласақ, соны жазғымыз келеді. Иранда әйелдерге тыйым көп. Ән айтып, велосипедпен жүре алмайсың. Ал мұның барлығы Америка мен Еуропада қалыпты жағдай саналады. Дәл осындай наразылық шеруі Түркияның Ыстанбұл қаласында да өтті. Наразы топ хиджабты өртеп шаштарын қиды. Ирандық әйелдерге еркіндік беруді талап етті. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.